Барлықтарыңызға сәлем, достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге барлықтарыңызға белгілі оливье салатын ұсынамын. Видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге дайындауға шақырамын. Сіздерге видео рецептім жалықтырып жібермесін деген оймен барлық ингредиенттерді алдын ала қайнатып дайындап алдым. Ең алдымен қайнаған тауық етін майдалап тураймыз, немесе қолымызбен жайғана үгітіп шығамыз. Екінші ингредиент – тұздалынған қияр, яғни соленый огурцыды кішкентай төртбұрышты етіп тураймыз. Үшінші ингредиент – сәбіз. Сәбізді де төртбұрышты етіп турап шығамыз. Төртінші – қайнатылған екі дана жұмыртқаны да майдалап төртбұрышты етіп турап шығамыз. Бесінші ингредиент – ол картоп. Картопты да кішкентай төртбұрышты етіп тураймыз. Енді бөлек ыдысқа барлығын салып шығамыз. Қайнатылған тауық етін, сәбіз, картоп, қияр, жұмыртқа және жасыл бұршақ, орысша айтқанда зеленый горохты саламыз, майонезбен араластырамыз. Бұл жерде тауық етін тұзды суға қайнатып алғандықтан, майонездің өзінің қышқылдау дәмі болғандықтан тұз салған жоқпын. Егер керек болып жатса, шым-шым тұз салуға да болады. Оливье салатын негізгі варёны колбасамен дайындайды. Бізде колбаса өнімдерін онша көп қолданбағандықтан, етпен әсіресе тауық етмен дайындағанды ұнатамын. Барлығын араластырамыз, дастарханға ұсынамыз. Видео рецепті соңына дейін көргендеріңіз үшін алғысымды білдіремін. Комментарияға өз пікіріңізді жазыңыздар. Келесі кездескенше.